грузияда белгісі себептерге байланысты 26 жасағы қазақстандық азамат қаза тапты бұл ақпаратты еліміздің сыртқы істер министрлігі мен грузияның ішкі істер министрлігі растап отыр Марқымның есімі әсел Айтпаева. оның немере қызың қыздың ажал құшар алдында құрбысына аудио жазба жіберіп үлгергенін айтады осы себепті онда белгісіз ер адамның қоқан лоққы көрсеткен дауысы жазылып қалған сіңілісінің айтуынша әсел айтбаева грузияға Тусқанның шақыруы бойынша уақытша табыс табуға кеткен екен бірнеше күн бұрын байланысқа шықпай қалған соңғы аудиожазба бесінші мамырда келген